Өзім ұстап тұрамын, әкімді ұстап тұрамын, сізге. Сізге әшейін микрофон ұстауға болмайды. Мына мен мисс 2022-ні мен шешкім келеді. Деген орынбасары. Сонымен мисс 2022-нің атағын Базаршолақ ауылының әкімі Айбар және де оның орынбасары Ахмет және де оның шофері Нұрберген келді. Шофер. Ұзақ Айбар мырза, бүгінгі кешке арнайы ат терлеп келгеніңіз үшін көп көп рахмет. Естіп жатырмын, осы тойхананың барлығының ақшасын өзің төлейді екенсің. Иә. Кім? Түтін жіберетін қайда? Түтін жібер. Ей, түтін жібер сен. 11. Айбар, әкім басқа қойсыз. 11. Мына әкімдер жейді деген осы ғой. Көрдің бе? Осы бастан жеп жатыр, көрдіңдер ме? Мә, бұл жерде митинг болып жатыр мына жерде. Қазақтың жері сатылмасын деп. Вообще сен қиналмайды екенсің, бар ғой. Мынаны тақтан құлату керек мынаны.